Дорен Сичан кәмелетке толған аруларды әне арқау етті. Әпкесіне оқсаймын деп боянады 18-ге толған қыз. Серік Сәбиев мәжіліс депутаты атанды. Көктем көрермендерді қуантар комедиямен басталады. Қазақтың Григорий Лепсі деген атты оған халық тағайындады. Келбетіне қарап емес әрине, дауысындағы табиғи ұқсастығы үшін. Түнгі қаланың көрінісіне сүйсініп, кім білген әнімен дүниенің жұмбағына жауап іздеген әнші енді 18 жасқа жаңа толған арулардың өмірін зерттеп көрмек. Күлім қағып күннен бұрын оянады, жасаңы жоқ жалғансыз. Әпкесіне оқсаймын деп боянады 18-ге толған қыз. Есеюге асығатын кейін балалық шақтың бағасы биік екенін ұғатын жандармыз бәріміз. Адам жасына жас қосса да көңілі сәби болмысты болып қала береді. Келер күннен үміт күтеді, жақсылыққа үнемі сенеді. Жаңа туындыда жақсылыққа асық ететін, нұр өмірге ғашық ететіндей болып дейді орындаушы. Армандарын бәрінен жасырады, жанын нәзік қорғансыз. Махаббатын табуға асығады 18-ге толған қыз. 18-ге толған қыз. Жуырда дәл осы әнге Жұлдыз медиа орталығы бейнебаян түсіреді. Кейіпкерлер таңдалған, оқиға желісі де сабақтаулы. Бұл жерде ауру да болмайды, бұл жерде атыс та болмайды. Бұл жерде бір тазалық болу керек, пәктік болу керек, тәрбиелік мағына болу керек. Қазақтың қыздарына болашақта бір ақыл ой салатын дүние болу керек деп есептеймін. Тәрбиелік мағына. Шығармашылық иелері табиғаттың жаңаруын ғана күткен. Міне, көктемде келді демек, жаңа жұмыста қолға алынады. Айтпақшы, бұл әннің шығу тарихы қызық болған. Ұшаққа кешігіп жеткен ақынның және композитордың әншінің үйінде бас қосуынан туған туынды деседі. Астанадан Лұқпан ағамыздың кешінен ұшып келе жатып, мен де самолетке кешігіп қалғам. Сон аэропортқа Айбар Серкебай екеуміз келсек, аэропортта Мұқасан ағам мен Дәкең отыр. Сөйтсем, бұл кісілер де самолетке кешігіп. Сол Мұқасан ағамыз күнде бас қоса бермейміз, жүріңдер үйге қонаққа деп, кешкісін сол жаққа қонаққа бардық та, түні бойы әңгімелесіп отырып, әндетіп. Сон барлық ұйықтап қалғанда, екеуміз ғана отырып әңгімелесіп отырғанда, осындай бір әуенім бар еді деді. Әуен бірден көк кеудеге жата қалды, бірақ түсініксіз болды да, не әуен, не жайлы жазуға болады. Бір ұйықтап тұрып таңертеңінде, жаңа әуенді қайтадан тыңдаған кезде, бір туған күн елестетті. Туған күн болғанда өзіміздің өзі бала кезде бір отырыстар болатын еді, вечерлер. Сондай бір атмосфера берді жаңа әуен. Ақын ұйқыдан ояна салып өлең жазса, белгілі спорт саңлағы Серік Сәпиев бүгіннен бастап жаңа қызметтік мансапқа тағайындалды. Орталық сайлау комиссиясы Нұр Отан партиясының мүшесі Сәпиевті Қазақстан парламенті мәжілісінің депутаты етіп тіркеді. Мұндай шешім 28 ақпан күні Орталық сайлау комиссиясының отырысы барысында Қазақстан конституциясына сәйкес қабылданған. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Серік Сәпиевке куәлікпен парламент мәжілісі депутатының төсбелгісін табыстады. Көктем қуаныштың ізгілебі. Көктеммен бірге көрерменге қуаныш сыйлауға асыққан «Все из-за мужиков» комедиясының шығармашылығы жұма. Астанада таныстырылым өткен фильм үлкен экрандарға 2 наурыздан бастап шығады. Тәуекел Мүсілім бастаған комедияның басты кейіпкерлері әйелдер әлеміне тап болады. Үш серден басқаның бәрі нәзік жаратылыс иелері. Шырғалаңға тап болған жігіттер әйелдер әлемінен жалыға ма, әлде қуаныштан жүректері жарыла ма, бір іргінде барлығымыз бірге көретін боламыз. Комедияға саундтрек жазған «Формат тобы». «Формат тобының» танымалдығы жаңа киноға да жұғысты болсын.
жоқ қой әлемде жүргін сұлу қазақ аруындай сәнімен нәзік жанымен қол жеткен